оқушылар, мен химия пәні мұғалімі Асылбекова Жансая. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы атомның құрамы мен құрылысы, изотоптар. Бүгінгі сабақта сіздердің меңгеретіндеріңіз электрон, протон және нейтронды, олардың атомдағы орналасу тәртібін, массасын, зарядын және изотоп түсінігін үйренеміз. Атом бүтіндей алғанда зарядсыз бейтарап бөлшек. Ол өзінен радиусы 104-105 есе кіші көлемді алатын оң зарядталған ядродан және оны айнала жүретін теріс зарядталған электрондардан тұрады. Ал енді оқушылар, келесі бейне көрініске назар аударайық. Нильс Бор және Эрнст Резерфорд атомның планетарлық моделін ұсынды. Атомның арасында тығыз ядро орналасқан, айналасында күнді айналып жүретін планеталар сияқты электрондар қозғалып жүреді. Атом құрылысының қарапайым моделін Резерфорд, Бор және тағы басқа да ғалымдар жасаған. Мына суретте атом ядродан тұрады және электрондардан тұрады. Ядроның өзі протоннан және нейтрондардан құралған. Электрондарға қарағанда ядро ауырлау болады. Себебі атомның аз көлеміне қарамастан оның массасы ядроға шоғырланған. Әртүрлі атомдардағы протон мен нейтрондардың саны әртүрлі, бірақ атомдағы нейтрондар мен протондардың массасының қосындысы сол элементтің атомдық массасына тең болады. Мына формулаға назар аударайық. Элементтің салыстырмалы атомдық массасы сол элементтің реттік номерімен немесе протон санымен және нейтрондардың қосындысына тең болады. Нейтрондар санын табу үшін элементтің атомдық массасынан элементтің реттік номерін немесе протон санын азайту арқылы табуымызға болады. Субатомды бөлшектерге жеке тоқтала өтсек, протонның массасы 1-ге тең, заряды плюс 1-ге тең және протон саны элементтің реттік номеріне тең болады. Нейтронның массасы да 1-ге тең, бірақ заряды 0, нейтрон санын жоғарыда айтып өткенде мына формула бойынша анықтаймыз. Яғни элементтің атомдық массасынан элементтің реттік номерін немесе протон санын азайтып, нейтронды тауып аламыз. Электронның массасы 0-ге тең, заряды минус 1-ге тең, электрон саны да протон саны секілді элементтің реттік номеріне тең болады. Изотоптар дегеніміз протон саны бірдей, бірақ нейтрон сандары әртүрлі атомдардың түрі. Мына мысалға назар аударайық. Сутектің 3 изотопы берілген: протий, дейтерий, тритий. Протийде 1 протон бар, дейтерийде 1 протон, 1 нейтрон бар, тритийде 1 протон, 2 нейтрон бар. Протийдің атомдық массасы 1-ге тең, дейтерийдің атомдық массасы 2-ге тең, тритийдің атомдық массасы 3-ге тең болады. Ал енді оқушылар, келесі изотоптар туралы бейне көрініске назар аударайық. Хлор атомының 2 түрі белгілі. Біреуінің атомдық массасы 35, ал екіншісі 37. Неліктен бір элементтің атомы массасы жағынан ерекшеленеді? Бұл атомдардың ядросында ядро зарядын анықтайтын 17 протон бар. Осы атомдардың хлор элементіне жататыны осыдан. Бұл атомдардағы нейтрон саны әртүрлі. Атомдық массасы 35 хлор атомының ядросында 18 протон. Ядроның ауыр түрінде 20 нейтрон. Осылайша бір химиялық элементтің изотоптары бір-бірінен ядродағы нейтрон санымен ажыратылады. Изотоптар ядро заряды бірдей, бірақ атомдық массалары әртүрлі атомның түр өзгерісі. Изотоптарды белгілеу үшін элементтің химиялық белгісінің сол жақ шекесіне протондар мен нейтрондардың жалпы санын көрсетіп индекс қояды. Берілген элемент изотопының ядро зарядтары бірдей болғандықтан, олардың электрон саны да өзгермейді. Сондықтан химиялық қасиеттері де бірдей. Ал енді сабағымызды бекіту мақсатында келесі тапсырмаларды орындайық. Бос орынды толтырыңыз. Жарайсыңдар балалар, атом ядродан және электроннан тұрады, ядроның өзі протоннан және нейтрондардан тұрады.
Түсініктер мен анықтамалары арасындағы сәйкестікті анықтаңыз. Түсініктер: атом, молекула, протон, нейтрон, электрон және изотоп. Анықтамалары: ядро заряды бірдей, бірақ атомдық массалары әртүрлі, бір элемент атомдарының түр өзгерісі. В. Химиялық бөлінетін бөлшектер, олар атомға ыдырайды. С. Оның заряды жоқ, олар электр бейтарап, массасы бірге тең. Д. Заттың химиялық бөлінбейтін ұсақ бөлшектері. Е. Протон санымен бірдей бөлшек. Ж. Оның заряды электрондардың зарядына тең, бірақ заряды оң және массасы сутек атомының массасына тең. Ал енді дұрыс жауабын тексерейік. Атом – ол заттың химиялық бөлінбейтін ұсақ бөлшегі. Молекула – химиялық бөлінетін бөлшектер, олар атомдарға ыдырайды. Протон – оның заряды электрондардың зарядына тең, бірақ заряды оң және массасы сутек атомының массасына тең. Нейтрон – оның заряды жоқ, олар электр бейтарап, массасы бірге тең. Электрон – ол протон санымен бірдей бөлшек. Изотоп – ядро заряды бірдей, бірақ атомдық массалары әртүрлі, бір элемент атомдарының түр өзгерісі. Жарайсыңдар балалар. Фосфор протон саны 15, нейтрон саны 16 және электрон саны 15-ге тең. Натрий протон саны 11-ге, нейтрон саны 12-ге және электрон саны 11-ге тең. Оттектің протон саны 8-ге, нейтрон саны 8-ге, электрон саны да 8-ге тең. Азоттың изотоптары үшін атомдық массасы мен құрамын көрсетіңіз. Ал енді дұрыс жауабын тексерейік. Атомдық массасы 14 болатын азоттың протон саны 7, электрон саны 7, нейтрон саны 7. Атомдық массасы 15-ге тең азоттың протон саны 7, электрон саны 7 және нейтрон саны 8-ге тең болады. Атомдық массасы 16 азоттың протон саны 7, электрон саны 7 және нейтрон саны 9 болады. Осымен сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.